Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бүгін мен, Флэш. Достар, бүгін бізде өте керемет видео. Достар, бүгінгі видеода мен сіздерге, короче, қазақ ютуберлерінің сеттерін қайталайтын боламын. Достар, бүгін өте керемет видео болайын деп тұр. Ал онша видео басталмай жатып, достар, короче, арнаға тіркеліп, міндетті түрде лайктарыңызды басып кетіңіздер. Если комментарий жазғанда, достар, короче, өздеріңіз білетіндей, өтірік өтірік комментарий жаза берсеңіздер, яғни қолдарыңызға келген бәрін жаза берсеңіздер, достар, өте керемет болушы еді, себебі менің видеом рекомендация шығу проценті көбейеді сол кезде. Сондықтан, достар, күтемін, комментарий жаза беріңіздер, лайктарыңызды баса беріңіздер, подписаться мыжа беріңіздер. Короче, солай, достар, өздеріңіз түсінді деген ойдамын. Ал мен видеомды бастаймын, кеттік. Renderforest.com. Достар, бізде ең бірінші, барлықтарыңыз білетіндей, ол Шелзи, яғни осындай сетпен ойнаған екен. Енді видеосында тура осы сетті біз құрайтын боламыз. Достар, бізде ең алғашқы ақ шаш, ол Шелзидағы ақ шаш бізде, өкінішке орай, жоқ. Сондықтан мына ақ шашты ала беретін боламыз. Короче, ол стопудовый бізде жоқ екеніне мен сенімдімін. Так, осы нормальный болатын сияқты. Және де денесінде оның, так, пиратский болатын, пиратский, міне, пиратскийді, осыны киетін боламыз. Және де астына, так, астына қайсысын кисе болады? Так, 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 менің ойымша, оның астына осыны киіп, осы екеуінің біреуін кию керек, себебі ода мына бір костюмі, яғни қара костюмнің асты, ол бізде, өкінішке орай, жоқ. Сондықтан осыны кие бергеніміз дұрыс болар деп санаймын. Енді көреміз, енді барынша ұқсатамыз. Және де бізде кроссовки қап қара. Так, асты о ақ, осыны, жоқ, жоқ, бұл болмайды, достар, бұл болмайды, осы болады. Енді дерзкий шықты деген ойдамын. Енді ұқсаса да, ұқсамаса да, өздеріңіз бағасын беріп кетіңіздер, комментарий жазыңыздар, ал мен оқимын. Осымен бірінші біздің сетіміз аяқталды. Достар, бізде өте керемет келесі игрогымызға көштік, яғни қазақтың өте керемет ютубері, әрине, ол Шелзидің жақын досы, Шелзидің бірге жүретін бала, ол, әрине, достар, барлықтарыңыз білетіндей, Ероха. Ероханың сетін құрайық. Ероханың бір видеосында осындай сетпен жүрген екен. Так, бізде басында ана прическа менде стопудовый бізде жоқ. Және де жоқ болғандықтан, так, нені кисек болады? Так, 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 мынау прическа, Алоктың өзінің прическасын киеміз, достар. Короче, Алоктың өзінің прическасы. Және де осы маска тұра береді, по моему. Так, әлде мынау ма? Жоқ, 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 жоқ. Так, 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 иә, осы өзінің маскасы тұра береді екен. Так, мына масканы қоя салайық. Және де Алоктың өзінің прическасы тұра береді. Және де үстіне бандит, өте керемет бандитті киген екен. Енді бізге шалбары, так, анау жилет техниканың асты ма, әлде пуховиктің асты? Так, короче, бізде ол жоқ енді, стопудовый. Так, бізде жоқ болғандықтан, қайсысын киеміз, қайсысын? Так, бұл келмейтін сияқты, келмейді. Так, келмейді, келмейді. Кішкене көкшілдеуін алайық. Так, жарайды, достар, міне, осыны алсақ, менің ойымша, нормально кететін сияқты. Және де астына аппақ кроссовки. Так, жоқ бізде. Так, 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 осы келеді. Так, асты сәл қызылдау екен. Жоқ, болды, достар, міне, тура осылай. Ой, шақырып қоймады оны. Короче, міне, достар, короче, осындай өте кереметтей сет шықты. Сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басып, міндетті түрде арнаға тіркеліп кетіңіздер. Ал біз келесі игрогымызға көштік. Достар, короче, бізде келесі игрок, ол, әрине, барлықтарыңыз білетіндей, Казгеймер, өте керемет ютубер. Так, бізде Казгеймер, өкінішке орай, қыз персонажда екен, сондықтан біз қызға апарамыз. Так, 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 қызға апарсақ, ой, так, жарайды, Келлиді кие салайық. Love feeling the wind in my Так, Келлиді киеміз. Бізде оның басында, так, ол бар ма екен бізде? Так, мен қызбен көп ойнамаймын, так, бірақ арасында ойнап тұруға тырысамын. Так, ол прическа бізде, по моему, жоқ та, әлде бар ма? Жоқ. Так, оның орнына мынау келетін сияқты, мынау или мынау. Так, осыны көрейік қазір. Болжатта, так, ауыстыратын боламыз. Так, пираттың қызы, так, тура осыны киген. И бұтына, ой, так, так, бізде бұтына кішкене көкшілдеу, көкшілдеу. Так, мынау ма? Жоқ, бұл емес, достар, мынау емес, мынау емес. Так, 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 так. Так, онда, достар, бізде жоқ қой. Онда келеді, примерно келеді дегеннің киетін боламыз. Так, ой, мынамен біртүрлі болып қалады екен. Так, мынамен біртүрлі сияқты. Так, біз, достар, онда осыны киеміз, достар. Әлде осы ма? Мынау ше? Мынау нормально сияқты маған деп қоямын. Анау сияқты кішкене көбірек және де асты онша көрінбей қалғандықтан, ол, по моему, ақ мына кроссовкиді киген, иә. Так, міне, достар, ұқсаттық деген ойдамын. Міне, әлде, менің ойымша, мынаны ауыстырамыз ғой деймін. Так, а, болды, все, все, достар. Міне, біз Казгеймердің сетін құраған болатынбыз, достар. Менде де, короче, бізде осымен видеомыз аяқталды. Енді мен, достар, басқа да ютуберлерді алғым ақ келіп тұр, бірақ оны мен ойлап отырмын, екінші частьқа қалдырайын ба деп. Екінші бөлімде қазақша көптеген ютуберлер бар, соларды алайын ба деп. Қалай қарайсыздар? Если сіздер лайктарыңызды басып, міндетті түрде арнаға тіркеліп, мықты активность көрсетсеңіздер, мен міндетті түрде екінші бөлімін шығаратын боламын, достар. Короче, осымен біздің бүгінгі видеомыз аяқталды. Видеоны лайктарыңызды басып, міндетті түрде арнама тіркеліп кетіңіздер. Ал барлықтарыңызға сәттілік. Ал давайте, барлықтарыңызға пока пока чао. Downtown, we let it go. Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands to the phones. Loose up.